Спирттік ішімдіктер мен жанар жағармай сататын кәскерлер онлайн бақылау кассалық аппаратын 2015 жылдың 1 шілдесінен бастап қолдануға міндеттелген еді. Ал биылдан бастап оны құрылыс материалдары мен жиһаз, металл өнімдерін сондай-ақ тұрмыстық техника сататын дүкендерде орнатуы тиіс. Ұзын сонар тізімге мейрамхана, қонақ үй, шаштараз деген кәсіптердің құлағын ұстап отырған кәсіпкерлер де кірді. Оларда ерікті түрде жаңа кассалық аппаратты орнатуы керек. Бүгін салықшылар қаладағы шағын және орта бизнес өкілдерін аралап кассалық құрылғысын тексерді. Кассалық аппараты с онлайн фиксацией. Вы слышали, наверное? Вчера только мне бухгалтер сказал, но еще ничего не это. Салықшылар тексерген кей кәсіпкерлер мұндай заңды күні кеше естідік. Енді дере орнатамыз деп ақталса, ендігілер заңна мүлден бейхабар болып шықты. Ал бұрын орнатқандары аппараттың жұмысында кінәрат көп дейді. Жеке кәсіпкерлер кассалық аппаратын тіркеу керек болған. Бірақ осы таңға шейін жарты халық қойылған, жарты халық қойылмаған болып тұр. Әкімшілік жаза қолданылады. Ол біріншіден ескерту ретінде қалады, ал екіншіден егерде жылдың аралығында қойылмайтын болса, оларға айыппұл салынады. Бүгін Алматының кәсіпкерлеріне мемлекеттік кірістер департаментінде жаңа жүйе жайлы түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Оларға құрылғының құдіреті жайлы айтылды. Жаңа кассалық аппарат кәсіпкердің әр тапқан тиынын онлайн түрде мемлекеттік кіріс комитетіне жеткізіп береді. Яғни әрбір басылған түбіртек қағаз орталық серверге келіп түсетін болады. Ол салық төлеушінің қандай уақыт аралығында және қанша чек басып шығарғанын есептеп береді. Нарықта мұндай аппараттар өте көп, алуан түрін табуға болады. Құны 75 мың теңгеден басталады. Бұл кәсіпкерлерге ыңғайлы. Мәселен, кәсіпкер қол астындағы қызметкерінің күніне қанша чек басып отырғанын біліп отырады. Айта кетсек, онлайн кассалық аппаратты сатып алу салық төлеушінің өзіне жүктеледі. Салықшылар 1 сәуірге дейін кәсіпкерлерге онлайн кассалық бақылау аппаратын орнатуға қосымша уақыт берді. Одан кейін заңға құлақ аспағандарға айыппұл салуды бастайды. Айыппұл көлемі 30 айлық есептік көрсеткіштен 50 айлық көрсеткіште. Айдана Мейрамбайқызы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.